шара, құрметті телекөрермендер, эфирде өзекті бағдарламасы жүргізушімен Перизат Қуатқызы. Президенттік жастар кадр резервіне іріктеу елімізде алғаш рет 2019 жылы өткізілді. Бұл тізімге енген 300 адамның 184-ті мемлекеттік қызметке қабылданған еді. Ал қыркүйекте президенттік жастар кадр резервіне кандидаттарды іріктеудің екінші кезеңі басталды. Бүгін осы тақырыпта сөз қозғайтын боламыз. Студия қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Леспек Ребаев. Леспек Құралбайұлы, әуелі жалпы агенттіктің жұмысына қысқаша тоқталып өтсеңіздер, негізгі міндеттеріңізге не кіреді? Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті белгіленген құзыреттерге сәйкес мемлекеттік қызметтер және мемлекеттік қызметтерді көрсету саласында реттеушілік іске асыру және де бақылау функцияларын жүзеге асыратын Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің аумақтық жаңағы департаменті болып табылады. Жалпы мемлекеттік қызметті түсінесіз ғой, мемлекеттік қызмет саласында және де мемлекеттік қызмет саласында бақылау функцияларын жүзеге асырады. Сонымен қатар мынау мемлекеттік қызмет көрсету, яғни госслуги дейміз ғой, сол мемлекеттік қызметті көрсету саласында бағалау және бақылау функцияларын жүзеге асыратын мемлекеттік орган болып табылады. Түсінікті. Енді президенттік жастар кадр резервінің екінші іріктеу кезеңі басталады қыркүйек айында. Енді осыған тоқталып өтсеңіз. Иә, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы жарлығымен 2019 жыл жастар жылы болып жарияланғанын барлығыңыз білесіздер. Жас таланттарды қолдау аясында президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында президенттік жастар кадрлық резервін қалыптастыру міндеті қойылған болатын. Осыған байланысты президенттік жастар кадр резервінің кейбір мәселелері туралы Қазақстан Республикасы президентінің 2019 жылғы 27 тамыздағы жарлығы қабылданып, 2019 жылы 300 адам іріктелініп алынған болатын. Бүгінгі күнге олардың 184-ті тиісті басшылық лауазымдарды атқаруда. Осы жылы аталған жарлыққа өзгерістер енгізіліп, президенттің жаңа жастар кадр резервіне 50 үміткер іріктелініп алынатын болады. Жаңа біз айтып кеткен 300 адамның 184-ті басшылық лауазымға орналасып қалғандары жұмыс істемей жатыр дегенді білдірмейді ол. Олардың барлығы тиісті деңгейде жұмыс істеп жатыр, бірақ та басқа да жаңағы кейбіреулердің бас тартуына байланысты, кейбіреулердің жаңағы ұсынысты қабылдамауына байланысты, басқа да қызметтерде жаңағы лауазымда да атқарып жатыр. Іріктеудің екінші кезеңі басталады, яғни оның негізгі талаптары қандай болады? Иә, іріктеудің екінші кезеңі осы ағымдағы жылдың бірінші қыркүйегінен бастап басталады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес президенттік жастар кадр резервінің екінші іріктеу кезеңі бұл мынау қоғамдық мүдделерді бірінші орынға қоятын, мемлекеттік мүдделерін бірінші орынға қоятын, жаңа басшылық лауазымға лайықты отанымыздың өркендеуіне үлес қосамын деген жастарды жаңа мемлекеттік қызметке тарту болып табылады. Қазір кезде мынау департаментпен осы мәселелерді түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Бірінші қыркүйек пен 30-шы қыркүйектің аралығында кандидаттардан құжаттар қабылданатын болады. Құжат қабылдау кезеңі аяқталған соң іріктеу жұмыстары жүргізіледі. Іріктеу кезеңі өзі бірнеше жаңа кезеңдерден, талаптардан тұрады. Бірінші, ең бірінші талап кандидат Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Жас мөлшері 35 жастан аспауы керек. Яғни сол құжат тапсырған уақытында 35 жастан аспауы керек. Білімі жоғары болу керек, және де жұмыс өтілі 5 жылдан кем болмау керек. Бұл яғни мынау жұмыс өтіліне үміткердің басшылық лауазымындағы еңбек өтілі немесе мемлекеттік қызметтегі өтілі міндетті емес. Яғни кез келген салада жұмыс өтілі 5 жылдан кем болмаса болғаны. Сонымен қатар мемлекеттік тілді білу деңгейі B1 деңгейінен төмен болмау керек. Ол B1 деңгейі, яғни орташа деңгей болып есептеледі. Яғни мына сөздерді қолдана отырып мәтін құрай алуы, өз пікірін қарапайым сөйлемдермен дәлелді түрде жеткізе білуі. Осы деңгейде жаңа білетін болса, осы жаңағы тест тапсырып сертификат алған болса, яғни осы құжаттарды тапсыруға болады.
Сонымен қатар іріктеуден өткен кандидат резервте 3 жыл тұратын болады. Бұл ретте айта кету керек, Қазақстан Республикасының президентімен тағайындалған саяси мемлекеттік қызметшілер, А корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметшілері және де мынау кадр резервіне алынған іріктеуге қатысуға жаңағы алынған мемлекеттік 300 адам жаңа алдында айтып кеткен қатысуға мынау іріктеуге жіберілмейді. Іріктеу кезеңі 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ол күрделі сандық және мәтіндік ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін бағалау. Екінші ситуациялық тапсырмаларды шешу, яғни кейспен жұмыс жасау білуі. Бұл салалық тақырыптары бар, әртүрлі. Яғни мынау жаңа әлеуметтік саясат дейміз, денсаулық сақтау саласы, білім жүйесін дамыту, ішкі саясатты жетілдіру, мемлекеттік басқаруды дамыту, ұлттық экономика және сыртқы сауданы дамыту, өңірлік даму осы мәселелер бойынша өзі яғни үміткер қай саланы таңдайды, сол сала бойынша яғни жұмыс жүргізеді, кейспен жұмыс жасайды. Сонымен қатар ситуациялық сұрақтарды шешу және кандидаттың мінез құлқын анықтау мақсатында жеке әңгімелесу жүргізілетін болады. Ситуациялық сұрақтар кандидаттың жаңа таңдаған бағытына сәйкес жүргізіледі. Яғни проблеманы аша білуі, сол проблеманы ашу қабілетін анықтау мақсатында өзгерістер енгізіліп отыр. Үшінші ол құзыреттерді бағалау. Төртінші сарапшылық комиссияда әңгімелесу. Мұнда енді қазір болжам бойынша 100 үміткер қатысады деп болжам жасалып отыр. Яғни шешім қабылдаудың ашықтығын қамтамасыз ету үшін кандидаттарды бағалау кезеңінде мынау салалық сарапшылар тартылатын болады. Біліктілікті бағалаудың бекітілген талаптарды қолдана отырып Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында сарапшылар жаңағы жүргізеді. Және бесінші кезең ол Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы жастар кадр саясаты жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы. Онда 65 үміткер қатысады деп жоспарланып отыр. Соның ішінен 50 үміткер іріктелініп алынады. Әр кезеңнен кейін үміткерлер іріктеліп отырады. Әрбір тест 25 сұрақтан тұрады және оларға жауап беруге 25 минут берілетін болады. Тестілеу нәтижелері үміткерлердің жеке кабинетінде жарияланып отырылады. Яғни әрбір кезең біткеннен кейін нәтижесі жеке кабинетінен өзі көруге болады. Бұл кезеңде жауаптарының нәтижелерін есептеу автоматты түрде жүзеге асырылатын болады. Соңғы іріктеу, яғни ұлттық комиссия отырысының қорытындысы бойынша 50-ден аспайтын үміткерді және резервке алу туралы шешім қабылданады. Құжаттарды қабылдау ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап 30-ші қыркүйекке дейін жүзеге асырылатын болады. Онда мынау pkrezerv.gov.kz жаңағы цифрлық платформасы бар. Сол платформа арқылы онлайн режимде жүзеге асырылатын болады. Яғни қазір кезде іріктеуге қатысу үшін кандидаттардың ешқайда келудің қажеттілігі жоқ, ешқайда барудың қажеттілігі жоқ. Ол кандидат өз үйінде мына интернет жүйесін пайдалана отырып pkrezerv.gov.kz цифрлық платформасы арқылы өзінің құжаттарын жібере алады. Енді бірінші кезең мен екінші кезеңнің айырмашылығы не? Жалпы не өзгерді? Өте жақсы сұрақ. Әрине, бірінші кезең ол енді өздеріңіз білесіздер, 2 жыл бұрын жүзеге асқан болатын. Қазіргі уақытта мұнда бірінші кезең мен екінші кезеңнің айырмашылығы сол, ол мынау мемлекеттік тілді меңгеру деңгейін растайтын жаңа құжат қажет болып тұр. Яғни кандидат осы 50 үміткердің қатарына кірем дейтін мақсат болатын болса, онда ол мынау жаңа біз айтқандай ұлттық стандартқа сәйкес орташа мынау ББ деңгейіне тең болмайтын сертификатты алуы керек. Ол үшін енді ол кандидат мынау мемлекеттік тілді меңгерген туралы сертификат алу үшін білім және ғылым министрлігінің жанындағы ұлттық тестілеу орталығында немесе Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының қазақ ресми тест жаңағы жүйесі бойынша қазақ тілін тестілеудің онлайн сервисінде тестілеуден өтуі қажет. Бұл тест офлайн форматта өту қажеттілігін талап етсе, қазақ ресми тест үміткерлердің өздеріне ыңғайлы уақытта онлайн тапсыруына мүмкіндік береді. Ол үшін веб камерасы бар, микрофоны және интернеті бар компьютер болуы қажет. Үміткерлер мына мемлекеттік басқару академиясында қазақ ресми тестті тапсыруға бағытталған арнайы дайындық курстарынан өте алады.
Яғни мемлекеттік тілді жетік меңгеру мемлекеттік керек. Тілді меңгеру керек. Одан кейін екінші жаңағы ерекшелік ол алдында 5 жылға тұратын болса жаңағы резервке. Қазіргі мына екінші кезең бойынша үміткерлер енді өткеннен кейін 3 жыл резервте тұратын болады. Қысқарды ол мерзім. Иә, мерзім қысқарды. Түсінікті. Іріктеу кезеңінен өту үшін кандидат қандай құжаттар өткізу керек, жүктеу қажет және қандай форматта болу керек ол? Жақсы, рахмет. Кандидат құжаттар тапсыру үшін ең әуелі мерзімі өтпеген ЭЦП кілті болу керек. Құжаттарды тапсыру үшін жеке куәлігі болу керек. Содан кейін білім растайтын құжат, яғни диплом болу керек. Сонымен қатар мынау қызмет өтілін растайтын құжаттар болу керек. Солардың барлығын сканерлеп, PDF форматта электронды түрде жаңа біз айтқан платформаға, яғни pkresert.gov.kz цифрлық платформасы арқылы жүктеп қояды. Яғни осы ЭЦП кілтімен мынау цифрлық платформаға кіре отырып, нұсқамалармен танысып, тестілеуден ары қарай өтеді. Ал президенттік жастар кадр резервінің іріктеуіне қатысу үшін міндетті түрде мемлекеттік қызметші болу керек пе? Өте жақсы сұрақ. Енді көбісі сөйтіп ойлайды қазіргі уақытта. Біз енді мынау сіздерге келіп, сіздер енді шақырып, осыны ары қарай бүгінгі мынау телекөрермендерге айтып атқанда мақсатымыз сол. Елдің барлығы білу керек мұнда. Ешқандай мемлекеттік қызметші болудың жаңағы қажеттілігі жоқ, мемлекеттік қызмет өтілінің болуының қажеттілігі жоқ. Яғни жаңа біз айтып кеткендей 35 жастан аспаған, жоғарғы білімі бар, сонымен қатар жұмыс өтілі, бұл жерде мемлекеттік қызмет жұмыс өтілі деп тұрған жоқ, біз жалпы жұмыс өтілі әртүрлі салада, иә. Ол мәдениет саласы болсын, ол спорт саласы болсын, ол басқа жаңағы экономиканың түрлі салаларында жұмыс істейтін мамандар мысалы 5 жыл өтілі болса, осы жаңа іріктеуге қатыса алады. Алғашқы іріктеуден өткен кандидаттардың қазір уақытта қаншасы жұмыс жасап жатыр? Бүгінгі таңда республика бойынша бірінші кезеңнен өткен 300 үміткердің, яғни резервшінің 184-і жұмысқа орналастырылған. Басшылық жаңағы лауазымдағы жұмысқа. Бұл резервшілердің жалпы санының 61% құрайды. Мысалы, біздің өңірге келетін болсақ, Жамбыл облысының жергілікті атқарушы органдарында 3 қызметші осы кадрлық резервпен тағайындалып отыр. Олар Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Кәрібек Дәулет Жамаубайұлы, Жамбыл облысы әкімі аппаратының басшысы Медет Расул Махмудұлы, және Жамбыл облысы әкімдігінің жерлерді қорғалуын бақылау басқармасының басшысы Тамабек Әбілхайыр Ғалымұлы. Біздің облысымызда қызмет етіп жатыр. Жалпы кадр резервін іріктеу қандай форматта өтеді? Жалпы кадр резервін іріктеу кезең-кезеңмен жаңа біз айтқандай жүргізіледі. Негізгі формат онлайн түрде өткізіледі. Дегенмен мынау кандидаттардың құзыреттілігін бағалау, ұлттық комиссияның отырысы, жаңа сарапшылармен әңгімелесу барысы ол офлайн негізде жүргізіледі деп қазіргі уақытта болжануда. Ал іріктеудің нәтижесі қашан белгілі болады? Іріктеудің нәтижесі енді қазір құжаттарды қабылдау уақытысы 1 мен 30-шы қыркүйек арасында болатын болса, ары қарай кезең-кезеңмен оның барлығы жүзеге асырылады. Және де ұлттық комиссияның шешімімен қорытынды іріктеу 13-ші мен 25-ші желтоқсан арасында болады, жарияланады. Соның нәтижесінде жаңағы 50 адам іріктелініп алынады. Осы желтоқсанның аяғында, яғни 25-ші желтоқсанда мынау ұлттық комиссияның шешімі шыққаннан кейін қорытындысын біз нәтижесін білуімізге болады. Енді көптің көкейінде жүрген сұрақтың бірі шығар. Өңірдегі қатысушылар үшін президенттік жастар кадрыне яғни президенттік жастар кадр резервіне ілігу арқылы азаматтар өздеріне қандай мүмкіндіктер ала алады? Енді өте дұрыс сұрақ. Мынау қазіргі уақытта білесіз ғой, заман тез дамып бара жатыр. Өте үлкен қарқынмен дамуда. Мынау мемлекеттен не аламын емес, мемлекетке не беремін деген жастар қажет болып отыр қазір. Әрине ондай жастар жоқ деп айта алмаймыз, ондай жастар бар.
сондықтан бұл осындай жастарды іріктеп алу үшін жастарды шын мәнінде осы мемлекеттік қызметке басшылық лауазымға тағайындау үшін осындай енді мемлекет басшылығымен осындай үлкен қадамдар жасалуда. Резервке алынған азаматтар жаңа біз айттық қой 3 жыл резервте тұратын болады. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі жаңа айтып кеттік қой алдында. Бұрындары резервке 5 жыл тұратын болса қазіргі уақытта қысқартылды 3 жыл тұрады екінші кезеңі бойынша. Және де бұл азаматтар мемлекеттік лауазымдарға орналасады, яғни жоғары лауазымдар ол мемлекеттік саяси лауазымдар, оның ішінде А корпусының лауазымы және Б корпусының басшылық лауазымдарына тағайындала алады. Түсінікті. Ал өңірдегі қатысушылар үшін президенттік жастар кадр резерві туралы қосымша ақпарат беретін мүдделі тұлғалар жайында ақпарат бере кетсеңіз. Рахмет. Енді өңірдегі қатысушылар үшін Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті, сондай-ақ Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Жамбыл облысы бойынша филиалы мүдделі орган болып табылады. Яғни жұмыс орғаны деп бір сөзбен айтқанда. Сонымен қатар мына телефондары бар, мен телефондарын айтайын. Осы телефондар арқылы хабарласып, кадр резервіне қатысты кез келген сұрақтарға жауап алуға мүмкіндік бар. Біздің телефондарымыз 43-88-26, 56-86-81 және де мобильдік телефондары 8-702-470-75-56 және 8-701-752-70-99 номерлері. Осы номерлерге звондап, кез келген осы президенттік кадр резервіне қатысты сауалдарын қойып, жауаптарын ала алады. Түсінікті. Президенттік жастар кадр резервінің іріктеуі жалпы жастарға не береді? Әрине, жастарға бұл үлкен мүмкіндік. Себебі көп мемлекеттерде мұндай жоқ, білесіздер. Енді саяси мемлекеттік қызметшілерге қойылатын біліктілік талаптары да жоқ, білесіздер. Оны мынау мемлекеттің президенті, мемлекеттегі жоғарғы жаңағы лауазымды тұлғалар тағайындайтын жаңағы саяси қызметкерлер болып табылады. Ал бірақ та біздің мемлекетімізде бұл үлкен мүмкіндік ашылып отыр жастарға. Яғни мынау өзімнің елім, өзімнің жерім деп, осы жерге қызмет етемін деп, осы саланы дамытамын дейтін жастарға бұл үлкен мүмкіндік, үлкен жаңағы айтқанда беріліп отырған бір жаңағы шанс дейміз ғой енді. Сондықтан бұндай мүмкіндікті пайдалану керек деп ойлаймын. Бұл жастарға не береді? Біріншіден, бұл жерде бір үлкен талап қойылып тұрған жоқ. Ең бірінші жас болу керек, 35 жасқа дейін жоғарғы білімі болу керек, жаңағы қызмет өтілі 5 жылдан кем болмау керек және де ол сол өзінің мемлекетінің, өзінің өңірінің, өзінің саласының патриоты болу керек. Сол салада мен қызмет етемін дейтін болса, сол салада мен дамытамын дейтін болса, еліме, халқыма қызмет етемін дейтін болса, осы іріктеуден өтіп ары қарай резервке тұрып мемлекет үшін, қоғам үшін, ел үшін қызмет етуіне мүмкіндігі бар. Енді және де бұл біздің өңірге, жалпы кез келген өңірге не береді деген сауалға келетін болсақ, онда ол әрине мынау асыл тастан, ақыл жастан дейді ғой. Қазіргі президентіміздің қойып отқан саясаты сол, мынау жастарды биік лауазымдарға шығарып жатыр. Бірақ та ол жастар өздерін көрсете білу керек. Ол креативті болу керек. Ол басқаша, мүмкін басқаша ойлауы мүмкін. Жаңаша ойлауы мүмкін. Жаңа идеяларды алып келуі мүмкін. Сондықтан сондай бір идеялары көп, креативті жастар болатын болса, әрине тапсыруға мүмкіндігі көп. Ол біздің еліміз үшін де, біздің өңіріміз үшін де жаңа пайдалы, себебі олар бұрынғы жүйемен емес, басқа жаңа жүйені қалыптастыруға мүмкіндік береді. Және де біздің экономикамызды басқаша қалыптастыруға, басқаша жолмен дамытуға да мүмкіндік береді. Сондықтан жастардың әрине берері көп, сондықтан осы жастар әрине келіп жатқаны бізге дұрыс болар еді. Сондықтан біз енді мынау
облыстың жастарын қатысуға шақырамыз. Себебі біздің облысымызда ақылды, талантты, осындай ізденпаз жастар көп. Жастарының барлығы қатысса, әрине ол нұр үстінде нұр болар еді. Лесбек Құралбайұлы, сізге бүгінгі толымды ақпарыңыз үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, біздің байланыс нөміріміз 34-66-49. Көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.